Құрметті ағайын туыс, құда жекжат, нағашы жұрт, жиен бөлелер, бауырлар мен жора жолдас, дос құрбылар, әріптестер, көршілер, кластастар, достарым. Кел ағайын, қуаныштан қалмаңыз, қуанышты қуанышқа жалғаңыз. Шақырамыз мерейтойға келіңіз, шалқып тасып тілек айтып беріңіз. Сіздерді Асқар тау әкемізге Қонысбектің, аяулы анамыз Ғалия 60 жас, және ұлдарымыз Мадинұр мен Нұрисламның сүндет тойына арналған салтанатты ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Мұсылмандық бұл міндет, құтты болсын бұл сүндет. Өмір жолы ұзақ жол, ұзақ жолда талмағың. Биік болсын талғамың, құтты болсын бұл сүндет. Той 2022 жылы 14 қазан күні сағат 18:00-де басталады. Мекен жайымыз Ақсукент ауылы, Набережная көшесі, Ақсарай тойханасы. Той иелері Абзал Ақмарал. Сіздерді асыға күтеміз.